Әдемі ән шырқалды. Пікір тыңдаймыз ба, жоқ әлде өздерінің жауаптарың бар ма? Бір кішкене пікір тыңдай, қатысушылар не айтады екен. Содан кейін мен жауабын берейін. Жарайды. Пікір қажет пе негізі саған? Жоқ, пікір негізі санасам ғой, дегенмен өз пікірімді қаламын, қалай болғанда кішкене тыңдап көрейік дегенім ғой. Күшті орындадың. Құтты болсын. Енді келешекте салып тұрайын күтейік, қызғалтаққа подарок ретінде дискке жазып бересің. Сен рэп оқисың ғой, иә? Сен рэп оқымайсың ба? Иә, оқимын кішігірім. Енді сұрақ қойғым келгені, негізі отбасы мен Олжастың көптеген сұрақтар болып жатыр ғой дәл менкінде. Сол жағынан қалай шешім қабылдадыңдар, шештіңдер ма деген сияқты. Сол сұраққа жауап берсең. Рахмет сұрағыңа. Осы сұрақ қой негізі көпшіліктің көкейінде жүрген, менің де жалпы мазалап жүрген. Анам, отбасым, қызғалдаққа жалпы қосылуына, қызғалдақпен болашақта бірге болуға рұқсатын берді. Жаным, жылап жібере салды, қобалжып. Күнім сол. Қызғалдақтың қасына барсаң, қатты қобалжып тұр. Бірақ рұқсатын берді, иә, рұқсатын берді. Бақытты бол, балам. Бақытты бол. Қызғалдақпен бірге қол ұстасып, мәңгі гүлде жайнап жүре бер деді да, бірақ бір шарт қойды. Отбасына жалпы біздің табалдырықты аттамайсың дейді. Сондай бір талаптар қойды, ауыр талап. Яғни біздің отбасының мүшесі болмайсың. Мені анам деп тіпті санамасаң да болады. Яғни рұқсатын берді, батасын берген жоқ мүлде. Сондай қиын жағдайға тап болып жатырмын. Демек, әрине өз шешімің қабылда, кім мен болғың келсе, сон мен бол, бірақ онда біздің баламыз емессің деп айттыңыз сонда? Иә, жалпақ тілмен айтқанда, бақытты бол, бірге өмір сүр, жапырағың жайылсын, саған барлық жақсылық тілейміз. Дегенмен, менен саған бата жоқ, біздің әулетіміздің біздің жалпына өңірге байланысты. Әулеттің мүшесі болмайсың. Табалдырған аттамайсың. Неге өткені, егер қызғалдақтай қызалатын болсаң, өзіңің әйелің мен балаңа қосыл. Егер болмаса, онда басқа қызаласын деді. Бақытын тіледі, бірақ батасын берген жоқ. Маған оңай емес, сөзің шыны керек, осы уақытқа дейін айтып келе жатырым. Менің өзімнің ақылым бар, өзімнің жасыма жеткілікті. Кез келген қызды бақытты ете алам, әрине қызғалдақты да бақытты ете алам, мен сөзің шыны керек. Аллаң антымен ант етейін, мен кез келген қызды бақытты ете алам. Егер ол қыз мен ыңғайыма көнсе, мен ығыма да жығыма да көнетін қыз болса. Қызғалдақ дәл сондай қыз. Ығыма да жығыма да көнетін, менің жындылығым мінезіме шыдап білетін. Өте жақсы қыз, тәрбиелі, мықты қыз. Бірақ Айдай ханым, мынандай бір мәселе. Қыздар көп өмірде. Мен анам жалғыз. Осы жерде... Енді бұнда жағдайда іштен айта алмаймыз. Әрине өз тағдырың, өз шешімің. Мен негізі бір затты түсінбедім. Жаңа ғана көрдің ғой, қызғалдақтың қалай қуанғанын. Мен қалай қуандым. Рұқсатым берді деген кезде, мәселе шешілді, тағы да жұп болады деген ойда келген едік? Айдай ханым, кеше менде де дәл сондай қуаныш болды. Осы әңгімені менде дәл солай естідім. Рұқсатымды бердім саған, бақытты бол. Бірақ арты жаңадай болғаннан кейін менде көңілім су сепкенде басылып. Енді қыздарға оңайырақ шығар, бұл жақта жылап алады. Біздерге енді кішкене қиындау ғой. Біз жүрегіміз жылайды. Мен бұл қызды жібергім келіп отқан жоқ, сөзің шыны керек. Бірақ жаңа айтып кеткенде, мына жерде Бауыржан деген біздің қатысушымыз болды ғой, кезінде кетіп қалған. Сол жігітті еске алсам, соның қателігін жасап қоямын ба деп қорқам. Ол да кезінде өзі осы жақта жүрек жарды әңгімесін айтып кетті ғой. Әйелімді таңдадым, үйден бөлек кетейік деген кезде. Анасы қайтыс болып кетті. Содан кейін, үш айдан кейін отбасымен де ажырасып кетті.
Сонда көрініс. Анасының бір ауыз сөзіне негізі тыңдай салу керек еді деп өзі айтады да, өкінет, әлгінге дейін өкінет, ол өкініші өмір бойы кетеді. Және менде де бар қорқыныш, еркекпін мен, нақты айта аламын. Ертең сол қорқыныш менде де бар. Ертең менде сөйтіп өкініп қалғым келмейді, менде басым ұстап ақырып қалғым келмейді, Айдай ханым. Түсінемін. Сондықтан да. Қызғалдақ, жалпы өзің не дейсің бұл мәселеге? Өзің түсініп отырсың ғой жағдайды қандай екенін. Кешірші. Негізі ананың орны бөлек қой шын мен. Мен өзім кішкентайымнан анасы өткен екен. Бәрібір бөлек болады. Ойлаймын, әр ата-ана өз басына ешқандай жаманшылық тілемейді. Айдай ханым, көптеген адам мені қазір сөгетін шығар, мен білемін, әлеуметтік желіде болсын, халық болсын, бәріне де дайынмын. Босына неге үміт бердің, неге бірден қайтармадың дегенде, мен ол баста айта кеткем, 50-50 болып тұр, я былай болады. Бірақ мен үйдегілерім қарсы болып жатыр екен деп, мен жақсы қызды бірден жібергім келмейді, өйткені қыз шынымен де ұнайды. Я, мен жақсы көрем, я, мен ғашықпын, мойындайтын мәселе ол. Шынымен де ғашықпын. Бірақ қазақта бір жақсы сөз бар ғой, шын ғашықтар қосылмайды деп, мүмкін соған келіп тіреп тұр ма? Дегенмен басқа тосқауылдардың бәрі ештеңе емес, бірақ анамның қарсы болғаны мен үшін болды. Сондықтан көпке созбай, қызғалдаққа бақыт. Шын мәнінде де қызғалдақ көптеген қолдау қошеметтерге лайықты қыз, өте жақсы қыз. Шын жүректен, қалай айтсам болады, шын мәнінде жаңа әннің сөзіндегідей махаббат сезімінің не екенін мен ұмытқан адаммын кішкене, бірақ сол сезімді қайта жүрегіме үміт сыйлаған менің үміткерім қызғалдақ. Шын мәнінде жақсы көріп үлгердім, бірақ көп үміт бергім де келген жоқ сөзің шыны керек, бірақ қалай оғанда да жүректі алдай алмайсың, өзіңді алдай алмайсың ғой. Сондықтан да қызғалдақ, сенен кешірім сұрайым. Жаным созбама. Әлі бақыт болып кетесің. Менен де жақсы бір жігіт жолығады саған. Сен де адамдар бақыт болуға лайықты, жаным. Соламашы. Жылама. Жылама бұл сабыр. Құрметті апалар, құрметті қатысушылар, осындай батыл қызды бір қошеметте қоюларын сұрайым. Өткен шын мәнде батыр қыз деп осы қызды айта алатын едім. Қанша басына ауыр сынақ түссе де 15 жасында балалық шағы өтпеген бала аборт жасамай сәбиді дүниеге алып келді. Ең кем дегенде қазақ еліне бір батыр сыйлаған. Нағыз батыр, нағыз қайсар мінезді қыз. Сондықтан қызғалдақ, жылама. Бәрі жақсы болады, сабыр ет. Айдай ханым, рұқсат болса. Қимастық бар, әрине қазір. Екеуіңді шығарып саламыз. Шешім қабылдады. Олжас. Қызғалдақ, әдетте біз соңғы сөзді үміткерге береміз. Мұндай жағдайда? Иә. Айтарыңыз бар ма, қызғалдақ? Рахмет көп-көп мен қолдап жатқандарыңызға. Азған уақытын ішінде негізі эфирге де кішкене бауыр басып қалдым, шыны керек. Барлықтарыңызға жұп, жақсы жұп тілеймін. Сіз де өз бақытыңызды табуға тілектеспін. Ренішің жоқ па? Жоқ. Анаңызға ұнаған қызды алып бірге бақыт боласыз деп үміттемін. Рахмет көп-көп. Кеші, мен сені оқшап тастайыншы. Саған рахмет, қызғалдақ. Нұрәлі, аман болсын. Ең басы сол. Саған лайықты жігіт жолығады, сен әлі бақытты боласың. Және есіңе сала кетейін, әр жұма күні біздің студияда қатысушылыққа
кастинг болады. Сол жаққа келсең болады. Рахмет, өз бақытын табуға. Рахмет саған. Сүйем сені ғана, сүйем сені ғана, жүрек оты жанна. Сүйем сені ғана, сүйем сені ғана, тек саған аттана. Бірге болмасақ та, көңіліңе сақта. Әрқашанда сен жанымдасың, ән салам, саға жатана, тек саға. Бұндай әсерлі сәттен кейін сөз айтудың өзі қиын екен. Қалаулым, сен шынайыма деген сұрақ жиі қойылады. Иә, шынайы ағайын. Бұндай жағдайлар өмірде де жиі кездеседі. Шын ғашықтар дәл осындай мәселемен өкінішке қарай бірге болмай жатады. Ол ашты шындық. Және сол шындық қазір біздің студиямызда тікелей эфирде орын алды. Өмір жалғасады. Өзімізге келіп алайық. Шағын ғана жарнама, содан кейін жалғастырамыз. Алыстамаңыздар.